Ляля, туған күніңмен қонаққа келдім. Не деген гүлдер, красота! Қоныс жайлы болсын, қоныс жайлы болсын. Иә, мына жерге баса берейін ба? Иә. Ет жеймін бүгін, ет. Ой, Ерке, хош Ляля келдің. ханымның бешбармағы. Жілік жоқ екен деп қалмаңыздар, жілігіміз бар. Жілік бар мына жақта, маймен. Айранмен. Не деген? Сацебелимен. Біз отырмыз, күшті отырмыз отырғанда да, да. Өте. Өте өте.